Ресейдің Сахалин аралында Кеңес одағы кезінен бергі ең ірі әскери жаттығу өтіп жатыр. Оған 160 мың әскери қызметкер, 5 мың танк, 130 авиация мен 70 кеме жұмылдырылған. Шараға Ресей президенті Владимир Путин мен қорғаныс министрі Сергей Шойгу қатысты. Әскери көрсетілім бір апта бойы жалғасады. Басты назар Ресей армиясының транспорттық, материалды-техникалық және медициналық жағынан қамтылуына бөлінген. Мәскеу өзінің жылдық әскери бюджетін ұлғайтып, алдағы 2 жылда бұл салаға бөлінетін қаржыны 100 миллиард долларға жеткізуді жоспарлап отыр.